Терісі, қалалықтардың терісі. Осындай тақырыппен Алматыда швейцариялық фотограф Жан-Паоло Менеллидің көрмесі өтті. Мынадай детальдар. Жан-Паоло Менелли 1999 жылы Буэнос-Айреске барып, Аргентина астанасында 10 жыл тұрады. Ол қаланың кедей, зорлық-зомбылыққа толы аудандарын түсірген. Қираған, жоқшылық жайлаған, адамдарына шар тұратын кварталдарды түсіруді таңғы 6-дан бастаған. Оның бұл фотографиялары биліктің әлеуметтік проблемаларға назар аударуына ықпалдасқан. Ал Қазақстанға ол Қазцинк кәсіпорнының шақыруымен келіп, өскеменнің өндірістік келбетін түсірген. Тек құбырлар бейнеленген суреттерін қойыпты. Қаланың экологиялық проблемалары туралы сұраққа, зауыттар бар кез келген қала ластанады деп сыпай жауап берген. Обычно, когда мы приходим там на любое предприятие... Әдетте біз кәсіпорындарға барғанда жарқырап тұрған экстерьерін көреміз. Әкімшілік ғимараттар мысалы. Бірақ оны жарқыраған ғимараттар қызықтырмаған, оны құбырлар қызықтырған. Егер зер салып қарасаңыз, фотоларында линиялық өнер байқылады. Яғни үздіксіз сызықтар, құбырлар да сызықтар, көлемді. Сызықтар мен көлемнің үйлесімі белгілі бір ырғақты түзеді. Көркем шығарма деген сол. Осындай мағынаны экстерьер мен интерьер емес, сызықтар мен құбырлардан іздеу.